Хабарымыз жалғастырамыз. Тілсіз жау тағы бір пәтерді жалмады. 14 мамыр күні сағат 00:02 минутта 101 басқару пультіне Қайырбаев көшесіндегі 36-шы үйдегі пәтердің жанып жатқандығы туралы хабарлама келіп түскен. Қызыл жалын 2 бөлмелі пәтердің 16 шаршы метрін шарпыған. Төтеншеліктер келгенге дейін 1967 жылы туылған пәтер иесін туысқаны далаға алып шығыпты. Денесінің 25%-ын күйік шалған. Бірден қалалық нөмірі 1-ші ауруханаға жеткізілді. Әзірге есін жиған жоқ. Өрт сөндірушілер келгенге дейін туысы үй иесін құтқарып алып шыққан. Үй иесі ер адам, 1967 туылған. Улы газ есімен уланып, 25%-ға дейін жететін дене күйік жарақатын алды.